27 сәуірден бастап карантиндік шектеулер біртіндеп жеңілдетілді. Қызметі тоқтаған нысандар ашылып, олардың жұмыс істеу уақыты ұзарды. 11 мамырдан бастап төтенше жағдай режимі аяқталды. Десе де карантин талаптары әлі де сақталады. Қауіпті індеттің таралуының алдын алу мақсатында облыстық тауарлар және көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау бөлімінің қызметкерлері мен тәртіп сақшылары арнайы мобильді топтар құрды. Олар өңірдегі барлық аймақтарда жұмыс істейді. Бүгінгі күнге дейін кәсіпкерлердің көбіне хабарландырылды. Начиная с завтрашнего дня. Ертеңнен бастап рейдтер бірдей мобильді топтарда, бірақ әкімшілік шараларымен жүргізілетін болады. Төтенше жағдай кезінде кәсіпкерлік субъектілеріне 4 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Айта кету керек, олар тек саудагерлерді ғана емес, сонымен қатар базарға сауда жасауға келген қарапайым тұрғындарға да ескерту жасайды. Вот у вас человек молодой тоже человек. За это вот мы завтра оштрафуем Айжан. И получается это 250 тысяч. Понимаете, это большой штраф. То есть ЧП у нас снято, карантинные меры. Төтенше жағдай аяқталды. Карантиндік шаралар әлі де жалғасуда, сондықтан тұтынушылар маскамен келеді. Біз қолғап киіп жұмыс істейміз. Маскамен қолғапты ауыстырып отырамыз. Күніне екі рет дезинфекциялық жұмыстарын жүргіземіз. Біз алдын ала клиентке қызмет көрсетуге бара жатқанда одан маска киюін талап етеміз. Барлық айтылған талаптардың бәрі жете түсіндірілді. Санитарлық шараларды сақтамаған үшін кәсіпкерлерге бұдан бұлай айыппұл салынады. Яғни шағын кәсіпкерлік нысандар 100 айлық, орташа 250 және ірі кәсіпорындар 500 айлық есептік көрсеткішке дейінгі айыппұл төлейді. Маманда тәртіп бұзушылықтар жүйелі түрде тіркелсе, карантин режимі созылатынын айтады. Абзал Азаматұлы, Рамиль Досымов, Бауыржан Смағұлов, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат.